Анасыз құстар бейік самғар мекен, алдында парызды өтеу арман бекен, адамға тәңірден сон өмір берген, анадай құдіретті жан бар мекен. Бала үшін ананың орны қаншалықты қымбат екені анық. Бүгінде жапырағын жайған, бақытты аналардың бірі деп, 80-нің сеңгіріндегі еңбек және тыл ардагері Зәуре Аманжолованы айтар едік. Енді менің алдында балалар шетінеген екен, мен енді үшінші баласымын. Әкеміз сол кезде қызметке ерте араласқан. Балалық шағым соғыс кезінде жұмыста өте қауырт болды. Әке-шешеміз үй шаруасындағы әйел болды. Әкеміз жаңағы қызметкер болды, партия қызметкері болды, Штығарада істеді, исполкомда, онан кейін бірнеше ауданда басы қасын қосқанда 25 жыл бірінші хатшы болды. Қостанай облысы белгілі ғой, орыс халқы көп, қазақ аз, оның ішінде қазақтың өте білімді алғыр жігіттері ғана жұмысты ілгері алып жүрді. Сол жұмыста жүргенде әкем өте қайырымды, ақылды кісі болатын. Бүкіл Дасаевтар әулеті қамқоршысы болды. Қайырымдылық бабам айтатын, ең адамның қасиеті қайырымдылық істеу, ол асыл қасиет деп. Сол өзінің артына ілескен бауырларын, інілерін, немерен інілері ғой, ағаларының балаларын бәрін оқытып, бәрін үйлендіріп, өзінің қолымен атқарды. Алпыс төртінші жылы мынау Жамбыл облысына ауысты. Асқарып, Асанбай ағай, сен бәлен жыл осындай болдың, бүйші партияның школды оқығанда Асанбай ағай бір курс жоғары оққан екен. Содан мені Меркеге не Луговойға бірінші хат шығып жіберейін десе, біздің әкем айтып, мен уже пенсияға жақындап қалдым. Мен жас болсам, 30 шамасында 30-40 істеледі, мен пенсияға жақындап қалдым. Әр десе менің юкке менталитетім келе бермейді. Сондықтан да маған әшейін мынау обкомның селқоз отделінің бір кішкентай бөлімін берсең болды депті. Соменен осы жерде пенсияға шықты. Кейіпкеріміз еліңсесін түсіріп, тауқымет тарттырған кешегі 37-нің ойранында жарық дүние есігін ашты. Әкесі Мұхаметқали Досаев Қостанай облысының өсіп өркендеуіне тікелей атсалысқан азамат еді. Анасы Сүйінтайқызы Бағила отбасының ұйытқысы болатын. Анамыз енді үй шаруасындағы әйел ғой. Ол жаңа тазалықты өте жақсы көрді. Бізді кішкентай кезімізден еңбек қорлыққа ұмтылды. Тәкәппар бормаңдар, кіші болыңдар, қолдарыңнан бәрі келсін, майлық сұлықтарың бірдей болсын деп үйретті. Барлық тамақ істеу, үй жинау, барлық осы әйелге тән қасиеттердің бәрін бізге бойымызға сіңірді. Қостанайдағы Ыбырай Алтынсарының өзінің қолымен салдырған қызыл кірпішпен соны бітірдік. Жаңағы Мейірманова Райхан бірнеше жыл экономфаққа сабақ берді. Сұлтанғазин Өмірзақ Қазақстанға белгілі ғалым болды. Математика факультетін бітірді. Тұлымы желбіреген сәби шағынан үлкендермен бірге қиындық көріп, соғыс баласы тез есейді. Енді кішкентай кезімізде жүн түтіп, жаңағы оқысылар ұршығы үйрет, қолғап тоқиды, соғыса атқадыр жүнім түртіп, жаңа жәрдем береміз. Сонда еңбек қорғып өткізді, біз ешқанда еңбектен қашқан емеспіз. Мына соғыс жағдайында сол кездегі балалардың барлығы да ерте ересейіп кетті. Қолдарынан келгенше әке шешесіне көмектесті. Біздің ауылда жаңағы егін көп қой, одан кейін картошкеге кетті, жері қара топырақ, соның бәріне қатыстық. Жас күнінен көп оқып, қызметке ерте араласқан әкесі өз замандастарының алды болатын. Балаларының маңдайынан шертпей әлпештеп өсірді. Әсіресе сүйікті қызына арнаған өлеңдері әлі күнге сақтаулы.
құтты болсын туған күнің шырағым. Күннен ашық, судан таза құрағым. Ғұмырлы бол елде сатты атаңдай. Ақ тілегім саған деген қарағым. Досайып деген үлкен әулет бауырларым бар. Қызмет етіп жүр. Жаңағы Астанада тұрады, Алматыда тұрады, Қостанайда тұрады. Оларға айтарым, оларға тілегім. Менің енді апаларымын ғой енді. Бізде апа дейді ғой, әпке дегенді. Соны ең үлкені мен боп қалдым қазір. Соларға өркендерің өссін деймін. Ата-бабаның қағидасын бұзбандар айтқан. Ата-бабаларыңды ұрпағына кір келтірмендер. Жастарың ұзақ болсын, өркендерің өссін, денсаулықтарың зор болып, ғұмырлы, бақытты өмір тілеймін. Ұяда не көрсем, ұшқанда соны ілерсің дегендей, елін жерін сүйіп, халқына қалтқысыз қызмет еткен әке-шешеден көп тәлім алды. Зәуре Мұхамедқалиқызы Алматыда Қазақ мемлекеттік университетінде білім алған қазақтың өжет қыздарының бірі болды. Енді балап көзімде арман көп қой, дәрігер болса деп қалады менің әке-шешем. Оқу бітіргенде дәрігер. Ол дәрігерлік оқуға бардым. Содан барген енді сұп-сұр адамдар подвалға түстім адасып. Әлі оқуға кіріскен жоқ біз. Сирей-сирей сұп-сұр адамдар жатып шоршып кеттім де. Содан әкешеме айтпай, ойбай түспейім деп, неғылмай екзамен болған жоқ әлі. Тіл әдебиет факультетіне Ісмет Кеңес Байып деген Мұқтара Өзіптен дәріс алдым. Мұқтара Өзіп байыпты, бай салды. Оқысының дәрісінде шыбынның дыбысы естілмейді. Байыпты сондай бір тыңдағын келе береді. Оқысын дәріс алғаныма өте мақтанамын. Ол кездегі студенттер барлығы ауылдан келген. Бәрі кішіпейіл, бір-біріне қамқоршы. Қызығы мол студенттік жылдары Зәуре қыз өзінің мөлдір махаббатын өмірлік жарын кездестірді. Диплом беру болды. Заветтерге көктемде береді екен дипломды. Досымның жігіті сол диплом алатын болды. Маған жүр-жүр деп бірге бардық. Қатарға отырмыз, ойымда еш нәрсе жоқ. Бәрімізге золотой ключ деген компьютер деп шығарып салдық. Ойымда еш нәрсе жоқ, соны қайта-қайта келе берді бір нәрсе. Сыпталады жаңағылар, үйленді жаңа әспетікпенен, жаңа Зина Кененбаева деген. Соның тойында бірге болдық, сөйтіп-сөйтіп танысып, қайта-қайта маған келіп жүріп. Алматы зооветеринарлық институтының түлегі Жақсылық Аманжоловпен 1956 жылы бас қосып шаңырақ көтерді. Енеміз ақ көңіл сондай жақсы адам болады. Өзі ақыр импровизатор болатын. Юкпенен мынау солтүстік облыстанда кішкене диалекті деген болады. Анау. Сонда мен ең бұрғышып келдім қазақ үйде. Ыстық, мен өзім қалады өскен, өмбойы дұш, айдалада, киіз үйдің үші қайнап кетеді, шілде. Сонан бір күнді қонақ шақырдық даладан қазанды ет пісіп жатыр. Енді сөздің несі керек, маған көп бір сөздер түсініксіз болды. Содан кейін маған Зәуре, шәулін әкел, шәулін әкел деді. Ойбай, шәулі деген не болды екен деп, біраз аңғырып тұрдым да, жүгіріп шайнекті апырдым. Ойбай, ғана құдаймай, не орыс емес, не қазақ емес, жараға баласын не қабатыр, не орыс емес, не қазақ емес. Мұнау не деген сұмдық, шәугім десем шайнекті кеп, шәулі деген біздің жақта кеп сердейді. Ал шәугім деген сөзді естіген емеспін. Ақ көңіл болатын кейін, айналайын деп. Бетіне сүйіп, сұрттың ешкім жоқ қой, мен подругым да жоқ, туғаным да жоқ, туысқаным да жоқ, еңіреп жылаймын. Мен еркелетіп қоятын. Біз меркеде істедік, қордайда істеді. Алдыменен жаңа тұрмыз қалқозында бірінші председатель болды, қалқоз басқармасы 2 жыл. Кейін ол
колхоз сапқозға айналды. Одан үш жыл істеді. Сон табысты болды. Жаңағы келген барлық жағдайын жасадық. Жаңағы жұмыс, тек қана жұмысқа берілді. Соның барлық жағдайын жасадық. Балаларды шулатпай. Сол не айтады, соның бәрін орындауға тырыстым. Қағына ғұмырында артына өшпестей із қалдырған қосағына асыл жар айнымас серігі болды. Жамбыл облысының әсіресе Сарысу ауданы ауыл шаруашылығын өсіп өркендеуіне үлес қосқан азаматтың ақылшысы сүйі бола білді. Ең кішкентайым Қайсар мен Айсу 5-ші класты оқиды, Қайсар 1-ші класты оқиды, Қайсар бек. Басқалары сыртта оқуда, солардың жағдайын жасадық. Жүн үйірдім, өмірде істемеген кәсібімнің бәрін істедім, мойныма көтердім, үйрендім. Ұршық үйіріп көрген емеспін. Сонда әкем айтты, балам, бір аяқ ұршыға әкеп берді маған сатып. Орыстың аяқ ұр. Ой, папа, мен ешқашан үйіріп көрген емеспін, жүнді де білмеймін. Ничего, үйренесің, көп басып, бір килограмм жүн бірақа кетер, ананы үйренесің деді. Үйрендім, аңғорқа. Ешқа сұрадым со көзді. Иіріп қоям, Гүлнар деген қызым бар жаңаға. Санитаттар бар тоқы болады жаңаға, шарып аңғорқыдан. Әкесінің тірі кезіндегі дәрежелерін төмендеттім келмеді. Елдің береке бірлігін, ағайын туыстың татулығын нығайтып, асыратында әйел ана емес пе? Жаратылысынан көңілі даладай, дархан жүректі көпті көрген зәуредей ана ел құрметіне бөленді. Барлығы бірдей қой, бірақ ана Қайсарбек кенже қой енді. Сол мен әне күні ауырып қалып дегенде еңіреп жылап жүр. Қазір ол 46-да. Сонан енді мен әлі кішкентаймын деп есептедім. Меған әлі кішкентай ол, 46-та болса да. Ғибратқа толы өмірі, жастарға тағылым болған асылана, өсіпөнген шаңырақтың темірқазығы. Ол қыздарының барлығы жоғары білімді, олардың қатарында денсаулық сақтау саласының үздіктері, ақ халатты дәрігерлер, сәулетші, тау-кен инженері, мұғалім бар. Бәрі де халыққа адал қызмет жасауда. Анам да әкем де үлгі болды. Мен осы күнге дейін оқсілерін айтқанын, оқсілерін берген тәрбиелерін ұстанып келе жатырмын. Өзім балаларымды солар сияқты тәрбиелеймін. Бір жағына қаталдық та болды, еркелікті болды, бәрі болды. Екеуін бірдей ұстап тәрбиеледі бізді. Әкемнің кішіпейіл болыңдар, ұлық болсаң кішік бол, бар болсаң тасыма, жоқ болсаң алма деген сөздері. Әлі сол сөздерді ұстанып келеміз. Кісінің ала жібін аттама, жаманшылық ойлама, қолынан келсе жақсылық істе. Осы ұлықсын өзінің атты жақсылық болатын. Сегіз ғырлы бір сырлығы кісілердің бірі болатын. Бір-бірімізге мейірімді болдық. Анам өте қатал болатын. Баланың арасын түскені адам емес. Қазір бүгінге дейін есіме түсе түсіме керет сол балалық шақ. Сол кезде тұрған үйіміз. Ең адамгершілік деп кетпеу керек. Мейірімді болу керек, қайырымды болу керек. Адамды өзіңе тарта білу керек. Бір қайын сіңілім, не бір қайыным. Күні бүгінге дейін мен туралы жаман сөз айта алмайды. Күні бүгінге дейін алақанына салады мені. Өзімнің атанам, әкем Аманжолов Жақсылық осы сонда бір керемет жақсы адам болған. 79 жылы қайтыс болды, ерте қайтты, 46 жасында. Сарысу ауданында ауыл шаруашылық бастығын басқармасы болып істеді. Ол кісінің сондай танымалы, елі әлі күнге шейін жақсы көреді, әлі күнге шейін ауыздарынан түсірмей, папамды айтып отырады, сол кісілер папамды айтқан сайын бізге сондай сол кісілер жақсы, жылы бір туысқанымыздай болып, естігіміз қайта-қайта естігіміз келіп отырады, папамызды қаншақты мақтап, марапаттап, сондай елге жайлы кісі болған екен. Біздің қатарымыздан кем қалмай білім алып, өмірден өз орнымызды табуға қосқан анамыздың үлесі ұшан теңіз дейді Саледат Жақсылық қызы. Анам менің ер азамат деп есептеймін. Әкемнен ерте 42 жасында қалып, 6 баланы асырап, оның мен үйдегі ең үлкенімін. Маған үлкен жігер беріп, ұлағатты көп істер жасап, ақылын айтып,
менің осы оқып, институтты бітіріп, әр қарай жұмыс істеп, осындай дәреге жеткенім менің анамның үлкен үлесі бар деп есептеймін. Анама мың да бір рахмет. Әкемді жоқтатпай, бауырларымды бәрін оқытып, осы дәрежеге дейін барлықтарын жеткізіп, немере шөбере сүйіп отқан бақытты ана. Балаларыма айтатыным, мынау Қазақстанның дамуына барлық адал жүрегіменен халқыңа қызмет ет. Ембегін жасын, өркендерің өссін. Сендерге Құдай ұзақ өмір, зор денсаулы, бақытты өмір берсін, бақытты. Жақсы адамдар қашанда айналасына шуағын шашып жүреді. Бейнетінің зейнетін көрген батыр ананың айтқан әңгімесі, шерткен сыры, берген ақыл кеңесі біздің қыз келіншектерге ой салары анық. Енді қазақ әйелдеріне айтатыным, мынау азаматты сыйлау керек. Азамат сенің тірегің. Болашақтағы сенің жарың, ол сенің отбасының, неге қазақ айтады, от ағасы дейді, или от әкесі, от бабасы, от ана. Сол аналарға айтарым, қайырымды, мейірімді, ұрпағын жақсы тәрбиелеуге атсалса дейім. Мен келінді ұрпақтың жалғасы үш деп есептеймін. Ол саған берген келін аманат. Мен өзім солай дейм. Мен Қостанайдан келгенде Аманжоловтар әулетінің өзімді балаларым ғой, соның ұрпағын жалғастырып отырмын ғой енді. Тыл батыры аналарды қарашы, жазылған жоқ жүрегінің жарасы, жеңіс күнін жақындатқан арулар еңбек етті жеткенше шамасы. Ұлы жеңісті жақындатуға тамшыдай қосқан үлесі үшін бірнеше медальдермен, төс белгілермен марапатталды. Білім беру саласындағы жемісті еңбегі лайықты бағасын алды. Барлық ұстаз, менімше, баланы сүйу керек. Баланы тәрбиелеу үшін оның жағдайын жақсау керек. Оның ұқыптығы болуына, сабаққа салақ қарамауына, келешекте жақсы азамат боп, жақсы мамандық алу үшін, оларды жақсы тәрбиелеу үшін көп күш керек қой. Ұстаздың бәрі де солай деп есептеймін. Ұстаздың бәрі тек баланың, ол екінші анасы деп есептеймін. Жол сілтеуші деп есептеймін өз басым. Алла осынша маған өмір беріп, осы балаларымның, немерелерімнің, шөберелерімнің рахатын көрін жазғанға Аллаға бір дәбір, мың дәбір рахмет, мың дәбір тоба шүкіршілік етем. Өздерінің еңбектеріменен Англияға барып атыр. Жаңағы Ганвард университетін тек түсіме кірмейтін университеттің магистратуры болып атыр. Анау қызым Сеулде, Лондонда 3 жыл тұрып енді келді. Солардың бәрі менің тілеуім шығар, Алланың берген маған есі шығар. Солардың әке шешесіне мен тәрбие бердім ғой. Соның нәтижесі шығар, мың да бір тоба шүкіршілік етем. Дәру дарханым, қару қалқаным, мәңгі қамқорым демекші, қайсар құдіретті аналарымыз ұзақ жасай берсін. Мама, сіз самауырдың шайын жақсы көргендіктен мені тақылдап тұрып қайнатып әкелдім. Арғашында өстіп қартаймай, әппақ боп арамызда жүре беріңіз. Мына балашағаңыздың, немере шөбелеріңіз рахатына тоймай, арамызда жүре беріңіз. Деніңіз сау болсын. Қазіргі айтылатын әнді сізге арнаймын. Анашым. Рахмет. Солғыншы гүлім көзде тұнып, ана деп ән салам. Жүрейін мейлі жүзге толып, сәбимін мен саған. Ана
данасын сен маған. Мақтанатын мархабатым, махабатым. Саған арнадым мен саған.